Сәлем, достар! Қалайсыңдар, достар? Біздің YouTube арнамызға қош келдіңіздер. Біз бүгін 24 сағат сөйлемейміз деп видео түсіреміз. Короче, кім соңына дейін шыдайды, соны көретін боласыздар. 24 сағат бойы сөйлемеу керек. Енді Мансұрға сөйлеуге болады, басқалар вообще сөйлемеу керек. Уже ойын басталды. Короче, достар, мен бұларға тапсырма берем, бұлар жұмсаймын, бұлар үндемей, мен айтқан бәрін істеп, алып кел дегенді алып келіп жасау керек. Сендерге бірінші задача: осы жерді жинайсыңдар. Ал давай, маған отказ айтпайсыңдар. Жігер, достар, біздің ойын басталып кетті. Қазір бұл ойында кім сөйлеп қояды, сол уже жеңіліп, бұл ойыннан шығып кетеді деген сөз ғой. Ал до конца сөйлемесе, бұлар молодец. Ал бұл ойын басталды. Бұларға тапсырма: осы жерді жинау. Мен не айтсам да, бұлар соны көніп істеу керек. Бүгінгі тапсырмамыз біздің сондай. Вообще хайқ майық деген сөздер айтпау керек. Жігер. Достар, бұл ойынның шарты: сөйлемей, үндемей жинау керек. Тапсырмаларын орындау керек. Ым, ым демеу керек. Анда апарып саласың. Бәрі. Бізде Әмір ұйықтап қалды. Мансұрға дейін ойнап жатырмыз. Иә, Мансұка? Сені. Ал 24 сағат бойы, ойлаңдаршы, 24 сағат бойы сөйлемеу — это невозможно. Біреу сөйлейді қазір. Қазір күтеміз. Ахаха. Шкафқа салып қой. Кімдікі, сенікі ма? А, сенікі ана жерге қойып қой, киіп кетесің. Мәриям да образға кіріп алған. Ана жаққа итеріп қоя салыңдар оны. Ал, Мансика, үндеуді күтейік. Ерасыл, сен оны жинамай ақ қой, мен өзі Әсет жинайды. Ал енді ойлаңдар, ема, 24 сағат бойы сөйлемейді. Ойлаңдаршы, достар, көріңдер, кім бірінші сөйлейді екен, кім шартты құртады екен. Сөйлемеу керекпіз ғой. Жинамай ақ қой, артқа итеріп қоя салыңдар. Мен сендерге тапсырма. Ерасыл аяғын ұрып алды, достар. Е, күшті екен ғой, миың тыныш. Ешкім жинамаймын, істемеймін дегенді айтпайды. Мына қағаздарды жинап алыңдар. Ой, давай, давай, жігіттер, жанып тұрған үміттер болып жатыр ғой мына жақта. Енді барып тез тез жинап тастаңдар. Ха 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 ха. Мусорға, мусорға деймін. Ой, Бекболат та бір кетті, кішкене мусорға деп сөйлеп қалды. Ал енді қазір мен сендерге неше түрлі айтамын, соны істеу керексіңдер. Е, мен неше түрлі тапсырма қоямын қазір, е, сендерге. Есть. Сөйлемейміз вообще. Сендер ұтылып жатсыңдар, білесіңдер ма? Мына Ерасыл деген конфет жей береді екен. Е, сөйлемейміз. Мә, ешкім үндемесе, мынау деген бар ғой, күшті екен ғой, тып тыныш. Ал енді сендер, тапсырма қоямын, үндемей, қиналмай істеу керексіңдер. О, 20 рет отырып тұрасыңдар. Ал 20 рет сөйлеп қойдың ғой сен. Давай, Бекболат пен Жігер де бір бір ұпай сөйлеп қойды. Давай, отырып тұрыңдар. Бір тапсырманы орындаңдар, ана орындамаңдар, шығады 20 рет. Ерасыл қуды, отжимание істеп кетті. Мен отырып тұрасың дедім вообще то. 20 рет. Бір, екі, екі. Е, сендер істеп жатқан жоқсыңдар ғой. Мен онда ойын дұрыс емес олай. Аха, Мансұрға дейін істеп жатыр әне. О, жаным, Ерасыл, істе, давай, істе. Мына приседание мен отжиманияны шатыстырады деймін да бала. Бекболатқа сот жоқ, 20 дейді. Сөйлеме десем, 20 дейді. О, Алла. Мансұр, давай, 20 рет. Енді Енді қандай отжима, енді қандай істесем екен сендерге? Енді бір аяқпен 5 минут тұру керексіңдер. Ал, давай, бір аяқпен 5 минут тұрасыңдар. Бір аяқпен 5 минут. Жігер, аяғыңды көтер, Бекбат, аяғыңды көтер. Мен 30-ға дейін санаймын, соған дейін тұру керексіңдер. Бір. Секірмеңдер, көршілер ұрсады. Екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, ойбу, 17, 18, есептелмейді ана кімдердікі, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Короче, бұл ойында бәрі қуды. Інжу екі аяғын алмастырып жүрді, Ерасыл анда барып тіркелді. Жігерде де болды. Бекболат вообще қуып кетті, жатты ма? А, Жігер, сен полный істедің ба? А, Мәриям жүгіріп кетті ма? Бекболат сөйлеп қойды. Вообще ойыннан шығып кететін бала ғой мына бала. Енді келесі ойын, достар, енді келесі ойын. Кім маған ана жақтан барып бірінші шоколад әкеліп береді? Йо, достар, аналардың бәрі сөйлеп қойды ғой. Бірінші Ерасыл алып келді. Сөйлемеңдерші, ойева. Шоколад десем, Бекболат кекс алып келген ғой. О, мама, не болдыңдар? Кім сөйлеп қойды сонымен? Бірінші бұнда Ерасыл алып келді шоколад. Одан кейін Жігер, одан кейін Інжу, одан кейін Бека. Бека вообще кекс. Мен кекс айтпадым вообще. Енді Бекболат, тұр орныңа. Мәриям, үлгермей қалдың ба? Ойбу, достар, Мәриям үлгермей қалыпты. Мәриямға лайк басып кетіңдер енді Мәриям үшін. А, бойы кішкентай болып қалыпты, достар. Ештеңе етпейді. Мәриямға да бір ұпай. Ha, Мәриям үшін Ерасыл әкеліп бердік. Ендігі ойын, сапқа тұрамыз. Ендігі ойын. Короче, бір бірімізді арқалап 10 рет 10 рет тұрамыз. 10-ға дейін санаймын, сонда соған дейін арқалап тұрасыңдар. Ей, тұрсай. Ал, 10-ға дейін санай. Ей. Бір, екі, үш. Сен наоборот Ерасыл. Ерасыл тұра алмай қалды ғой. Бұл жерде Інжу жеңді енді. Інжу мен Бекош жеңді. Кел дейді, сөйлеп қойды. Бұл жерде бар ғой, вообще сөйлемеген Інжу сияқты. Ал ендігі ойын, алып кел конфетімді, өз әкем өзі жейін деп отыр. Ендігі ойын, ендігі ойын, ендігі ойын. Мансұрды бірінші көтеріп алу керек. Мен балам шошытыңдар. Әкел, о, жаным. Қоя ғой, еще ауырып тұр. Ал ендігі ойын, ендігі, достар, ма. Достар, ма, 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 Мансұр. Алып келіңдер ал. Ендігі ойындар, енді мына төртеуі қалды ғой. Осы конфетті тығамын осы комнатаның бір жеріне. Бұлар табу керек. Ал енді бұлар не істеп тұрыңдар сендер? Көздерін жұмып тұрасыңдар ма, не істейсіздер? Или ана жаққа барып тұрыңдар сендер. Кетіңдер, біз тығамыз. Енді сосын іздейді бұлар. Болмайды. Достар, мен жеп қойдым, бұлар іздейді. Мен жеп қойдым ол конфетті. Достар, конфет ауысты, мен жеп қойдым жаңа. Біліп қойды олар. Мен мына конфетті тығамын бір жерге. Табу керек. Барсай ана жақтан. Келіп іздей беріңдер. Ақырын келіп сөйлемейсіңдер ғой, білесіңдер ма ойын шартын? Келіп іздеңдер. Болыңдар. Достар, біз шулап кеттік, жаңа көршілер келіп жатыр. Айт, аналарды шақыр, бері қарай келіңдер де. Конфет іздейсіңдер де, бар, айт. Бар. Інжука, келіңдер. Мхм. Ей, Танаш. Көршілер қазір осы ұят болады. Аба, соған 5000 теңге. Ух ты, мынау богатый человек же. Мә, мыналардың астынан жаңа конфетті табу керек. Ерасыл, ақырын жүгірмеңдерші. Осының ішіндегі заттар ғой, жүгірмеңдер. Інжу тауып алды. Достар, бұл ойында Інжу конфетті тауып алды. Сол конфет Інжуге подарка. Достар, келесі видеода кездескенше сау болыңыздар. Болыңыздар. Ерасыл сөйлеп қойды, достар. Облом, достар. Короче, Комментарий жазып, достар, подписаться етіп. Иә, бізге көршілер келіп жатыр, чтобы шуламаңдар деп. Осымен біз осы ойынды аяқтаймыз. Бізге тіркеліп, Лайк басып өтіңіздер. Иә. Подписаться. Комментарий жазыңыздар, достар. Келесі ойында бізде Келесі видео уже ол. Кездескенше. Кездескенше. Давайте, пока, достар. Пока. Лайк басып кетеміз.